Жас кезімде бейнетпер, қартайғанда дәулетпер. Қазақтың осы тәрізді өмір айнасындай өткір сөзінің маңызы артты қазір. Кәсіп ашып өз несібесін бизнестен іздеген қазақ жастары енді азаймайтыны түсінікті. Ал сіз ше, мүмкін жиһаз шығаратын цех ашуды ойлап жүрген шығарсыз. Несі бар, жиһаз жасау кәсібі бүгінгі күннің ең табысты бизнесінің бірі. Біз бейнет түбі зейнет дейтін елдің ұрпағымыз. Демек, қажырлы еңбектің түбінде елеулі табыстың жататынын білеміз. Білеміз, бірақ сол білетінімізді қалай іске асыруды білмейміз. Ассалому алейкум көрермен, назарыңызда қазаққа керек жүз кәсіп. Мен Қанат Рамазан, біз сіздің бизнесіңізге бастама болуға тырысамыз. Кез келген үйді, кеңсені жиһазсыз елестете алмайсыз. Демек, адамзат баласы алға дамуын тоқтатпаса, өміршеңдігін жоғалтпайтын кәсіп бұл. Егер сіз жиһаз өндірісін жолға қоюға талпынып жүрсеңіз, осы кәсіптің қарапайым ғана бизнес жоспарын түзіп көрейік. Әрине, ол үшін сіздің өндіріс ашуға жетерлік жер теліміңіз болуы керек. Немесе, көлемі кішірек өндіріс базаларының бірін жалға аласыз. Қала сыртынан іздесеңіз, жалдау ақысы айына 200 мың теңгеден аспайтын қолайлы орын тауып алуыңызға болады. Сонымен есептеп көрейік. Ең маңыздысы, жер телімі жаңа бастап жатсаңыз, сізге кем дегенде өндіріске негізделген 10 сотық жер керек. 20 немесе одан көп аумақтағы жер телімі болса, тіптен жақсы. Енді жиһаз цехының қарапайым сызбасын алайық. Ұзындығы 30, ені 10 метрлік өндірістік цех сатып алдыңыз. Ішін 3 бөлмеге бөлесіз. Жиһаз жасайтын цехтің өзі, дайын өнімді сақтау орны және өзіңіздің қызметкерлермен отыратын жұмыс кабинетіңіз. Міне, осы айтылғандарды ретке келтіріп алсаңыз, сіз бұл кәсіпті игеруге де дайынсыз. Егер сіздің жер телімін алуға қаражатыңыз жетпесе, еш уайымдамаңыз. Өмірде өз ауласында отырбақ кәсіп бастаған жандар бар. Әу баста әркім кішкентайдан бастайды ғой. Кішкентай бастау үшін бір 10 сотық жер әркімнің үйінде бар, дұрыс па? Сол үйдің бір кішкентай жеріне навес орнатып, біз ең алғашқы өз тірлігімді солай бастадым мен. Шындықты айтсам, арендаға да шыққам жоқ еш. Үйімнің жанында бір кішкентай навес жасадым. Соның астына кішкентай станок қойдым. И сол арқылы бастадым. Әркім солай бастағаны дұрыс та негізі. Өзім шетелде оқыған себепті, шетелдегі сияқты нәрселерді біз неге жасамасқа, неге үйренбеске? Ел оны жасаған адам біз сияқты адам. Біз неге оны жасауға болмайды деген тәуекел арқылы осы үлкен кәсіпке кірген себебім сол. Бірақ адам жасағанда адам жасай алатынына көзім жетті 100%. Бұл кәсіпкер жігіттің есімі Амандық. Табанды еңбек пен төзімнің арқасында жиһаз саудасын қыздырып жүрген жанның бірі. Бәсекеге қабілетті. Кәсіп бастаған 7 жылдың ішінде жеткен белесі бір төбе. Тәуекел деп кірісу керек. Тәуекел деп кіріскеннен кейін Алла Тағала өзі ары қарай біртіндеп жобалап есіктерін ашып отырады. Ең басында жаңағыдай кішкентай станокпен бастадық, я бисмилла деп. Бастағаннан кейін бір кішкентай заказ алдық есіктегі, бір есік. Соны орнына жеткіздік, дұрыс қойдық, сол қою арқылы адамдарға біртіндеп танылдық. Бұл жерде бизнестің жүруі үшін ең бірінші адам адал болу керек, сөзінде тұру керек. Ең бірінші адал сөзінде тұрса, бұны кім жасады дейді, осындай фирма жасады дейді. Сол арқылы жайлап-жайлап өсуіне мүмкіндік ала алады. Сіздің мақсатыңыз айқын. Өндіріс орнын салып қойдыңыз, қасыңызға шебер жігіттерді жинап алдыңыз. Бірақ қандай құрылғылармен жұмыс жасайсыз? Әрине, уақытты үнемдейтін, аса дәлдікпен кесе білетін, ұзаққа шыдамды арнайы құрылғыларды сатып алуыңыз керек. Қазір мұндай станоктардың түрі өте көп. Ресейлік, испандық және италиялық құрылғылар сапалы саналады. Түрі келінен келетіндері де тәуір дейді мамандар. Олардың тиісінше бағасы да қымбатырақ. Ал іргеміздегі аспан асты елінен қалтаңызға қатты соқпайтын арзанын тауып алуға да болады. Қандай компанияның, қандай фирманың құрылғылары сапалы да тиімді бағада екенін өзіңіз асықпай ғаламтор арқылы іздеп көріңіз. Ең бастысы асықпаңыз, себебі бұл құрылғылар сіздің болашақ табысыңыздың кепілі. Менің де ең алғаш бастаған кезімдегі бір кішкентай китайский станок болды. Онымен бір жарты сағат жұмыстаймын, 2 сағат күтуге тура келеді. Себебі станоктың күш қуаты сондай екен де қызып кете береді. Сол кішкентай станоктан бастап осындай дәрежеге жеттік. Ол үшін көп еңбектену керек, жалқаулық болмау керек. Сол кезде ғана нәтижеге жете алады адам.
Мына ағаш кесетін құрылғы көрші елде шығарылады. Өте күрделі емес, қарапайым жиһазды жасауға таптырмайды екен. Бағасы да қол жетімді. 3000 ақш долларының шамасында. Айтпақшы, кәсіп басында арзандау, дайын, боялған материалдардан жиһаз құрастырып бастаңыз. Кәсібіңіз дөңгелеп жатса, жоспарды өзгерту қиын емес. Алғаш жиһаз өндіру кәсібін қолға алсаңыз, сізге қаржылық жағынан оңайға түсетін ағаш тектес материалдарды айта кетейік. Сонымен, халыққа кеңінен танымал ДВП, ДСП және шпон. Өз тілімізде түсіндірсек, ДВП дегеніміз тазаланған қағаз ұнтағы. Оны өндірісте өте көп қолданады. Ал ДСП нығыздалған ағаш шаңқасы. Ағаш ұнтағын желімге араластырып, нығыздау арқылы жасалады. Шпон ағаштың жіңішке кесіндісі. Ең беткі қабатынан жонып алынады. Қалыңдығы 0,3 мм-ден аспайды. Көбінесе жиһазды әрлеуге қолданады. Ең бастысы бұлар боялып, сырланып, дайын келеді. Сізге тек жиһазды құрастыра салу қалады. Мынадай үлкен кесінділер түрінде ағаш тектес материалдар сізге жеткізіледі. Кептіріп, өзіңізге керек пішінді жоспарлап алған соң, іске кірісіп кетсеңіз болады. Нарықтағы орташа бағамен салыстыра кетсек, ДВП-ның бір данасы 1500, ал ДСП 4000 теңге шамасында. Ал бұл дегеніміз, сізге ағаш тектес материал үшін қалтаңыздан көп шығын шығармауға мүмкіндік береді. Айтпақшы, кәсіпті бастаған соң бірден тұтынушы мәселесін шешіп алғаныңыз дұрыс. Кімге және қандай бағада өткізесіз? Сіз әрине алғаш жиһаз құрастыруды бастағанда күрделі емес, тиімді тәсілдерге жүгінесіз. Демек, сізге кеңсе жиһаздарын шығару керек. Мысал үшін алып қарайық. Мынадай кеңсе шкафы, үстел және тумба. Бұндай заттардың тұтынушылары қашанда көп. Ірілі ұсақты кәсіпорындар, мемлекеттік мекемелер, әртүрлі зауыттар тағысын тағылар. Егер сіз өніміңіздің бағасын ақылға сыйымды қылып қойсаңыз, сіздің тауарыңыз қойма түбінде ұзақ жатпайтыны анық. Айтпақшы, сіз өз кәсібіңіздің өркендеуіне ат салысатын неше қызметкер болу керек деп санайсыз? Өзіңіз директор болсаңыз, сізге бухгалтер, кассир маман керек, шебер, технолог, тұтынушымен жұмыс кеңесшісі, кеңсе жинаушы, ағаш шебері және сатушы керек. Яғни өзіңізбен қосқанда 8 қызметкер. Кәсіп істеп жүргендер арасында міндетті шығындар деген термин бар. Мысалы, сіздің жиһаз өндірісіңіз үшін мынадай міндетті төлемдер болуы мүмкін. Бірінші, электр энергиясы. Жұмсалған электр қуаты үшін айына 20,000 теңгеңіз шығын болады. Қажетті ағаш тектес материалдар. Сіз 100,000 теңгенің көлемінде оған шығынданасыз. Қажетті жарнама. Маркетингтік дамуыңыз үшін де кем дегенде 20,000 теңгені санап бересіз. Банк қызмет ақысы. Кәсіпкер болғандықтан түрлі банктермен жұмыс істей бастайсыз. Сондықтан көп болмаса да әмияныңызға қол созасыз. Және ең басты шығын әлеуметтік, салық және 8 қызметкердің еңбек ақысы. Орта есеппен 800 мың теңгедей жұмсайсыз. Қосып есептегенде сіздің бір айлық міндетті шығыныңыз 950 мың теңгені құрады. Әрине, бұның бәрі болжалды түрде есептелді. Жиһаз өндірісі қоршаған ортаға да зиянын тигізбейді. Өйткені жұмыс барысында зиянды қалдықтар шықпайды және зиянды заттар қолданылмайды. Біз ондай бір үлкен қаражатпен бастағанымыз жоқ. Мен ары кетсе бір 2000 доллар айында көлеміндегі қаражатпен бастадым. Қазір Аллаға шүкір біраз объемдарымыз бар. Көбінде Италия, Түркия мемлекетінен алынған станоктар ең арзаны 8000 доллардан бастайды. Ең қымбаты да 40-50 мың доллар маңайында болады. Сондай бір оншақты станогымыз бар. Тұтынушыны өз жиһазыңызға қызықтырудың ең басты дәстүрлі әдістері. Бұл басылымдардағы жарнама, телемаркетинг, нақты ұсыныстары бар буклеттерді тікелей тарату, көрмеге қатысу, жинақтамаларды интернет сайттарда көрсету. Соның ішіндегі ең тиімдісі көрмелерге қатысу. Себебі, көрмеде басқа өндірушілердің заттарын өзіңдікімен салыстырып көре аласыз. Өз тауарыңның бағасын пайымдай аласыз. Әрине, адамдардың сатып алу қабілетін міндетті түрде ескеру керек. Жаңа ғана міндетті шығындар туралы айттық қой. Енді бір бұйымның шығынына тоқталайық. Мысалы, сіз қарапайым ғана кеңсе үстелін әзірлеп жатырсыз. Шоңқаланған ағаш тақта, яғни ДСП. Бір үстелге 2000 теңгенің кесіндісі жұмсалады. Арнайы бекітпелердің бағасы 300 теңге болады. Жиектік материалдар 100 теңге ғана тұрады, ал өте күрделі емес фурнитураларды орта есеппен 1000 теңге деп алайық. Енді есептейміз. Бір үстелдің құны 3400 теңге болады екен. Ал сіз оны 15000 теңгеге бағалайсыз. Себебі бұл қазіргі нарықтағы орташа баға. Бұл тек бір үстелден табатын пайдаңыз. Ал қалғанын қоса есептесеңіз, өз кәсібіңіздің табысты болатынына көзіңіз жетеді. Негізінде конкурент деген нәрсе жаңағы кәсіпкердің дамуына өте жақсы әсер етеді. Егер конкурент болмаған жағдай болса еді, біздің кәсібіміз мындай жақсы-жақсы нәтижеге жетпес едік деп ойлаймын.
Енді мен айтар едім, көбінде мен шет мемлекеттерде әдейі жаңдай, көрмелерге әдейі қатысамын. Ол мемлекеттің бізден айырмашылығы не? Қандай нәрсе жасап жатыр? Соның жақсылығын алып, сол нәрсені тез арада өз мемлекетімізде жасауға тырысамыз. Қазір бұл азамат қолынан іс келетін қазақтың 25 шебер жігітіне жұмыс тауып беріп отыр. Қазақы ою өрнекпен әсемделген, өте көркем де сапалы жиһаз шығарумен айналысады. Бағасы да еңбегіне татымды. Мен айтар едім, менің ерекшелігім бұл жұмысымды өте жақсы көрем, және жұмысшыларымды жақсы көремін. Себебі нәтижеге жеткізіп отырған менің жұмысым әрі жұмысшыларым. Егер мен жұмысшыларымды жақсы көрмейтін болсам, жұмысшыларым да бұл жұмысты жақсы көрмейтін болса, бұндай нәтижеге жетпес едік деп ойлаймын. Жиһаз жасауды үйрену үшін жұмысқа келген адам міндетті түрде оның әліппесін білу керек. Яғни, икемі болу керек. Мен қолыма балға ұстай алам, шеге қағалам, барлығын үйреніп алам десеңіз, қателесесіз. Қазіргі жиһаз жасау өндірісінде тіпті балғаның да қажеті болмай қалды. Барлығы автоматтандырылған. Сондықтан арнайы жиһаз жасайтын өндіріс орындарында өндірістік тәжірибеден өткеніңіз дұрыс. Қазақстанда ағаш өңдеу өнеркәсібі үшін шикізат базасы жоқ. Сондықтан сіз жасайтын жиһазға қажетті материалдың 70% шеттен әкелінеді. Ал оның жақсы жаманын ажырата білу тек өзіңізге байланысты. Ең бастысы, жеңістің жолы жан кешті еңбек екенін ұмытпаңыздар ағайын.